Армысыздар Алтай арнасында жаңа Қазақстан хабары студияда мен Қарақат Жақсылық қызы барлықтарыңызды келіп жеткен айт мерекесімен құттықтай отыра бүгінгі хабарда ораза айт мерекесі жайында әңгіме өрбітпекпіз. Студия қонағымен таныс болыңыздар. Дәулет Қабидолдин, Шығыс Қазақстан облысы Халиф Алтай мешітінің наиб имамы. Қош келдіңіз. Біз тікелей эфирдеміз, сондықтан да тақырып төңірегінде туындаған сұрақтарыңыз болса, мархабат, хабарласыңыздар. Байланыс нөмірлері экранда көрсетілген 52-24-49 студиямыздың телефон нөмірі, немесе 37-235-1034 WhatsApp нөміріне өз сұрақтарыңызды қойсаңыздар болады. Сонымен қатар, құрметті көрермен, естеріңізге сала кетейік, бізде ашық сауалнама жүргізілуде. Ол үшін экранның бұрышында көрсетілген QR кодты телефонмен сканерлеп, сілтеме арқылы өтіп сұрақтарға жауап беру қажет. Бұл біздің телеарнаның жұмысын одан әрі жетілдіру мақсаты. Жүргізіліп жатқан сауалнама. Сондықтан да барлықтарыңызды осы ашық сауалнамаға қатысуға шақырамыз. Тағы бір мәрте қош келдіңіз деймін. Айт қабыл болсын. Бүгінгі енді ораза айтының жалпы қандай жаңағы дұға тілектер оқылу керек, сол жайында айтып өтсеңіз. Содан кейін жаңағы бүгінгі таңертең оқылған осы бір ораза айт намазы туралы айтып өтсеңіз. Нешеде оқылды, жамағат көп жиналды ма? Енді қасиетті 30 күн ораза ұстап сабырлықпен бүгінгі айт күні құтты болсын. Жалпы айттың мағынасы ол қайту оралу дегенді білдіреді. Яғни айт мұсылмандарда ұлық мерекелердің бірі осы ораза айт. Ораза айт намазын біз сағат 7-де оқыдық барлық. Енді әр жалпы бізде мысалы айтқанда тәртіп бойынша алдын ала діни басқармамен келісіп әр облыс өзінің жаңағыдай айт намазын анықтайды, белгілейді. Сондықтан Шығыс Қазақстан облысы бойынша айт намазы сағат таңғы 7-де оқылды. Жалпы шамамен осы Шығыс Қазақстан облысы бойынша 10 мыңнан аса тұрғындар жаңағыдай намазға келді. Жалпы Шығыс Қазақстан облысы бойынша барлығын қосқан кезде кісі енді қарасы өте қалың болды, көп болды. Жалпы сосын айт намазына келген енді жамағаттарға жаңағыдай уағыз насихат жүргізілді, дұғалар оқылды. Және де осы айт күні бір арнайы осыны оқу керек деген дұға нақты жоқ. Бірақ та адам баласы айт күні жаңағыдай білген дұғаларын, салауатын, Алланы еске алып сөздерін, дұғаларын оқыған жақсы, болмаса нәпіл намаздарын оқыған абзал болады. Жалпы осы бір ораза айты жайында айтып өтсеңіз. Ораза айт намазы жаңа мұсылмандарда ең ұлық мерекенің бірі осы құрбан айт пен ораза айт мерекелері. Ораза айт мерекесі сол жаңағыдай бір ай Рамазан айында ораза ұстап айт намазын пайғамбарымыз айтқандай оқу әрбір ақылысы дұрыс адамға ол уәжіп міндетті түрде уақыты болса тұрғылық жерде сау болса жаңағыдай денсаулығы шыққан ақы болмаса айт намазына қатысу ол уәжіп міндет болады. Айт намазын жаңағы оқу сол күн шыққаннан кейін 45 минуттан кейін болады. Сөйтіп жөнеді. Ал енді бұл жерде жаңағыдай жергілікті бас имамдардың жаңағыдай ғұламалардың келісімімен ғұламалардың ақылдасуымен айт намазы өзінің жергілікті жердің күн батуына, күн шығысына, жер бедеріне байланысты айт намазы уақыты қойылады. Және де айт намазына жаңағыдай халықтар өте ерте келеді. Бүгін біз айт намазын 7-де оқыған кезде халықтар өзі 6-дан бастап жинала бастады. Мешіттің ішінде енді ине шаншар жер болмады, өте көп. Және де осы айт намазында айт намазын оқиды, одан кейін айттан кейін адам барысы жағдай мұсылмандар бір-бірін айт қабыл болсын деп жасап ағайын туысқандарын аралап жаңағыдай осы айт күндері пайғамбарымыздың хадисіне жалпы дінімізде ағайын туысқандардың арасында береке бірліктің болуын қатты айтады. Яғни ренжіскен адамдар болса татуласу, айт күні айтшылап бару жаңағыдай ренжіскен адамымен бір татуласу, біреу ренжісе ол кісіні кешіре білу, сондай бір жақсы мереке бірлікте айт намазы солай өту керек негізі. Ал осы бір ораза айтын қалай қарсы алған дұрыс? Жалпы негізі айт күніне адам баласы мынандай дайындық жасау керек. Бірінші таңертең тұрғанда толық дәретін алып ең бір жақсы таза киімдерін киіп, жақсы бір әтір иістерін себініп, жақсы ниетімен жаңағыдай ер адам айт намазына қатысса болады. Жаңағыдай ертерек барып имамның уағызын тыңдап деген секілді. Және де айт намазынан кейін қанша үйде айтшылайды өзі біледі.
Жа бизге кейде болмыш қанда 40 үй 7 үйге толтыру керек секілді бамыз. Ол 3 үйден кем болмау керек. Бұның бәрі де айлап келген кезде әрине оның нақты саны жоқ. Адам қалай істесе де өзі біледі. Бірақ та бұның айту себебі, халық арасына шығу себебі, яғни көбірек үйге барып, жақсылық тілеу, ізгілік тілеу бұл жақсылықтың саны. Яғни 40-тың бірі қыдыр деп айтып жатады жаңағыдай. Әр қонақ өзінің ырысымен келеді деп айтып жатады ғой. Сол секілді адам қанша үйді аралайын десе де өз еркі өз қалауында. Сондықтан айт күні адам баласы ерекше дайындалып, жаңағыдай ең бір жақсы таза киімдерін киіп деген секілді сөйтіп айт намазына жақсы көтеріңкі көңіл күймен барған абзал. Және де айт күндері тек қана айшылап қана емес, бір-бірлеріне сыйлық жасаған жақсы. Отбасы да бір жағдай. Үйде кішкентай балаларға бір ойыншық нәрсе алып беріп, болмаса ата-анаға бір жақсылық сыйлық жасап, жұбайы еріне еріп, өзінің жағдайы әйеліне деген секілді бір жақсылықтар сыйлық жасап жасаса, айт күні жақсы болады. Себебі айт бұл тек қана намаз оқудан ғана тұрмайды. Әрине намаз оқу важып, сонымен қатар жаңағы сөз басында айтып кеткендей, өзгелерге жақсылық жасау арқылы, өзгелерге бір қуаныш сыйлау арқылы айттың мән мағынасы жақсара түседі негізі. Жақсы, рахмет. Енді осы бір жаңағы айт намазы деп жатырмыз ғой. Осы айт намазына барған азаматтар қайтадан сол барған жолмен емес, басқа жолмен қайту керек деген пікірлер шығып жатыр. Бұл қаншалықты дұрыс? Енді әрине бұл әрине халық арасында осы айт күндерінде осы неше түрлі өзіндік бір пайымдар қалыптасқан пайымдар бар. Жаңа басқа жақпен келу, басқа жақпен қайту деген секілді. Бұның енді шығу астары себебі айтқа барған кезде әр жерді аралап қайту. Жолда кездескен адамдарға айт қабыл болсын деп айту сонда жатыр деп ойлаймын яғни. Неғұрлым қанша адам баласы айт қабыл болсын деп пейілмен жаңағыдай айтатын болса, соншалықты адамға Алладан жақсылық тілейді. Неге? Өйткені дінімізде, жалпы салт дәстүрімізде ағайын туысқанмен, өзге адамдармен сәлемдес болуы, сәлемнің дұрыс болуы бұл жаңағыдай береке бірліктің артуының бірден бір себебі. Қазақ айтады ғой, халық Құдайдан бір жас кіші деп. Жаңағыдай адам баласы бір жерден барды ма, сол жол бойы жаңағыдай айтшылап қайтады. Адамдар айт қабыл болсын айтып қайтса, келе жолымен қайту тағы да бөтен адамдармен жаңағыдай айт қабыл болсын айтып қайту маңызды жатыр. Ал негізі бұл қатып қалған тәртіп емес. Адам баласы қалай келемін десе де өзі біледі. Кейде айтады, айт намазда жұма намазына жаю барған абзал деп айтып жатады. Болмаса көлікпен бару деген секілді. Осындай салт не бойынша шыққан болуы мүмкін ол жағы. Жақсы, көп жаңа көп рахмет. Жаңа өзіңіз айтып өттіңіз, жаяу бару деп, иә, мысалы жаңағы көп жағдайда жұма күндері халық осы бір мешітке жаяу ағылып жатқандарын көреміз, иә. Бұл қаншалықты жаңа өзіңіз айтып өткендей дұрыс, жаңағы жаяу жүрсек өзіміздің жаңағы күнәларымыздан көбірек арыламыз деген сияқты бір пікірлер шығып жатады. Жалпы егер де адам бала денсаулығы келсе, жаңағыдай ешқандай не болмаса, жаяу барып адам баласы енді алыс болмаса мешітке жаяу барып жол бойы жаңағыдай Аллаға мадақ ететін сөздерді айтып, жаңағы пайғамбарымызға салауаттарды айтып сөйтіп барған абзал. Енді бұл әрине егер адам жұмыс кезінде болса, мысалы басқа да уақыт тығыз болса, әрине көлікпен де баруға болады. Бірақ та бұл жерде тағы бір ескертетін жағдай, енді бұл жалпы тарауих намазында да болады, осы айт күндері, жұма күндері де болады. Енді келгеннің жөні осы екен деп адам баласы көлігін қалай болса солай қойып кетуге болмайды. Тәртіп болу керек, әдеп болу керек. Көбісі біз жаңағыдай айтамыз, жақсылық айттың қасиет қадір қасиеті, жұманың қадір қасиеті ол мешіттің ішінде емес, шыққаннан кейін басталады. Яғни біз мешіттің ішінде бір сонда ыждақаттылық адам болып көрінгенімен шыққаннан кейін кім боламыз, мысалы айтқанда біріміздің боқтасып біріміз темекі тартып тұратын болса кетті ғой сауабының бәрі. Сондықтан халыққа айтарымыз, көлігіңді дұрыс жерге қойып кет, біреудің ақысына кірме, яғни біреудің ала жібін аттама, біреудің жаңағыдай жасап қойған жерін бұлғама, біреудің жаңағы адамдардың өтетін жолға қоюға болмайды негізі. Әдеп болу, әдеп ол адам баласы мешіттің ішінде емес, шыққаннан кейін әдеп сақтаса сол дұрысырақ болады да, мысалы әдеп маңыздылығы дұрыс болады. Сондықтан келген кезде көлікпен келсең біреудің жолына қойма, әдептің бір жерге дұрыстап қой, болмаса алысқа қойды, өзің жаяу кел. Көлікті халық жүретін жерге қоймау, мысалы біреудің
ыңгайсыздык туугузуу керек. Сонтон жалпы келетин жамаатлар жумагада да болсун, адам баласы алдын алып ойлонуп келүү керек. Асыкпай мисалы айтканда, дурус жерге коюп, мүмкүн болсо мисалы айтканда, сүйтүп сондай бир адеттилик сактаган дурусураак болот. Мешитке келүүчү адамдарга. Жакшы, рахмат. Ал энди бир ораза айында осы бир питр садака бар жамаат берди. Дегенмен де жанагы питр садаканы берип үлгүрмөй калган халыктар да бар, я. Бул халыктар жанагы осы айт күнүндө питр садаканы бере алат мы? Жалпы садака беруу бул жасырын берилген садака алдын кахарын басат дейди. От сууну калай өшүрөтүн болсо, садака солай жамандыкты өшүрөт экен. Сондуктан адам баласынын өмүрүндө садака берүү өтө маңыздуу дүйнө. Динибизде айтады, жасырын берилген садака алдын кахарын басат дейди. Жана да пайгамбарыбыз Мухаммед саллаллаху алейхи ва саллям, алейхи ва саллям болсун, өз сөзүндө ораза күндөрү бир курум жарты курма берсеңдер деди, садака бериңдер, тозактын отунан кутулуңдар деди. Жана да садака тек гана неден турмайт, акчадан гана турмайт, бирөөгө жакшы сөз сүйлөө, бирөөгө жакшы күлүмдөп караудун өзү садака болуп саналат. Сондуктан адам баласы казакта улутубузда айткан садаканы адамдын сабында берген дурус. Жана да ал башка убакыттарда да адам бала садакасын, зекетин, ушурун берип жатат. Ал энди ошо Рамазан айына келген кезде фитр садака бул жан басына 640 теңге. Бул орташа бага менен 640 теңге бул жагындай унун неси менен өлчөйт жагындай. Жана да көбүсү ойлойт жагындай бул калай деп. Егер де адам баласы бергиси келсе, фитр садаканы мына курма менен өлчөп те берүүнө болот. Мейиз менен өлчөп берүүнө болот. Ага неше түрлүү көгөнүстөр бар, солордун баасы менен де адам баласы косуп өлчөп берүүнө болот. Жана да фитр садаканы адам баласы тек гана мешит гана эмес, накты шынай муктаж адам болот болсо, сол кишиге алып берүүнө болот. Сондуктан жанагындай жалпы адам баласы жакшылык жасаган кезде ол динине, улутуна, улусуна карамайт. Баары бир Алланын жаратканы. Сондуктан садака жасаган кезде адам баласы питр садакасын, әсіресе питр садакасын мүмкүн болсо айт намазына дейин берген дұрыс болот. Айт намазына дейин берген дұрыс болот. Ал егер айт намазынан кейін кешігетін болса, әрине былай жай садака кылып бере берсе болот. Күндөлүктө адам болсо шамасы келсе, жагдай адамдарга садака бер болсо болот. Көчөдө кишилерге мисалы мүмкүн болсо садака берсе болот. Жана да бул жерде мисалы айтканда Рамазан айында болсун, башка убакыттарда болсун, эгерде адам баласы кейде болот мисалы айтканда жети мүшүк он таратууга шамасы келетин адамдар бир жети шелпек пысырып акеп берет. Негизинен шаман келсе жети мүшүк он тарат. Энди бул жерде тагы бир кызык нерсе бар. Кейде биз кишилер айтат, сендер неге жасаган дүйнөлөрүңдү жарыялай бересиңдер дейт. Ананы мынаны бир көрсөтсүңдөр, мынаны бир көрсөтөсүңдөр деп. Энди ону бир жарыялап жасамасак тагы да мисалы айтканда сөз эчтеңе истемей жатырсыңдар деп. Халктын садакасы кайда кетип атат деген секилдүү нерселерди аңгыма козголот. Азыр мына биз Казакстан мусулман диний башкармасынын уюткы болуу менен жагдай сол апатты болгон аймактарга жагдай жакшылык кайрымдылык ұйымдастырып атырбыз. Жана да мешиттерде сол халыктан түшкөн садака каражатты мен жагдай күндөлүктө 400-500 адамга күндөлүктө абышар жасалып атыр. Бундай садакалар осы нерселерге мисалы жагдай мыңнан аса адамга азык түлүк таратылды. Күндөлүктө жамаатка абышар болду. Тек гана биздин мешитте гана эмес, бүкүл Казакстанда элимизде баардык мешиттеринде сол жагдай фитрдин садакасы менен башка садака нерселерге биздин жакшылыктар жасалынып атыр. Андан фитр садакасын мисалы адам баласы айт намазына дейин берген дұрыс. Және де ол фитр садака берген кезде біреу артық қып бере ме, үстіне тағы да қосып бере ме, адамның өз еркінде, өз таңдауында. Және де мешітке келгеннен кейін фитр садака бергенде артынан дұға жасау ол міндетті шарт емес. Бірақ та адам баласы өзің берген фитр садакасын мысалы айтқанда шынайы ниетмен дұға қылатын болса, солар дұрыс болады. Имамға кіріп шығып, дұға жасап, атасы жасатуына болады әбден.
Жақсы, рахмет. Енді Шавал оразасына келсек, ол яғни жаңағы 3 күн айттан кейін басталатын ораза, иә. Жалпы осы бір Шавал ұғымына түсінік беріп кетсеңіз. Жалпы Шавал айы қасиет Рамазаннан кейін жалғасады. Мынау өзі үлкен бір 3 ай бар. Ережеп, Шағбан, Рамазан айлары бірінен кейін бір жалғасады. Соңында мына Шавал айы бар. Пайғамбарымыз оған алың салауатым сәлемі болсын, өз сөзінде айтады, яғни бір ай ораза ұстап, кейін 6 күн Шәуәлдің оразасын ұстайтын болса, бұл бір жыл ораза ұстағандай сауап алады дейді. Бір жыл ораза ұстағандай сауап алады дейді. Бұны пайғамбарымыз неге айтып отыр? Яғни мүмкін болса осы амалдарды істесе адам баласына осындай бір жақсылық жасалады. Бірақ тағы да қайталап айтайын, негізгі парыз бұл Рамазан айында ораза. 6 күн ораза ұстау бұл парыз емес, істемеген адамға күнә жоқ. Енді бұл тәртібі қалай? Ең бірінші адам баласы қай күннен бастап ұстау керек? Осыған келейік. Бүгін айт намаз оқыдық. 10 күні, бірінші айт күні өтті, дұрыс па? Енді ар жағында тағы да күндер бар. Сондықтан мүмкін болса адам баласы оразада қарызы болмаса, ораза қаза күнде толық бір ай толық ұстап шығатын болса, онда осы Шәуәл айын оразасын ертеңнен бастап, яғни айттың екінші күнінен бастап ұстап кетсе болады. Және де егер де қарыз болып жатқан жағдайда, осы Шәуәл ай біткенге дейін адам баласы бірінші қарызын өтеп алып, содан кейін барып Шәуәл айындағы 6 күн оразасын ұстаса болады. Егер де арасында мысалы үзік қылатын болса, онда тұрған ештеңке жоқ. Сондықтан ең бірінші адам баласы мына оразадағы пар оразда қаза күндер бар ма, соған мән беру керек. Сол қаза күндерін өтеп барып, Шәуәл айының 6 күн оразасын ұстаса болады. Және де ол ұстай алмаса да, ол адам баласы күнәһар болмайды. Ол тағыдай міндетті түрде ұсталатын оразалардың қатарына жатпайды. Жалпы әдеп бойынша пайғамбарымыздың сүннетінде әр аптаның дүйсенбі, бейсенбі күні ораза ұстаған дұрыс болады. Сонымен қатар дініміз айтады, адам баласы үнемі тоқ жүргені дұрыс емес дейді. Неге? Адам үнемі тоқ жүретін болса, санасы ұйқыға кетеді дейді. Санасы ұйқыға кетеді. Яғни қазақта сөз бар ғой, кедейдің тойған шала байыған деген бар. Мысалы, кедей тамаққа тойып отын болсақ, түс кезінде ұйқымыз келіп маужырап, жаңағыдай көзіміз кетіп қалады, мысалы айтқанда ұйқы. Намаздан да қалып қалады. Сондықтан адам баласы аз да болса да кішкене жарты құрсақ жүргені дұрысырақ не еткен, сол адам баласының ойы тұнық болады дейді. Сондықтан енді бұл пайғамбарымыз сүннетін аптасына бір рет ораза ұстаса болады, болмаса айына бір екі рет ораза ұстаса болады. Яғни арасында ораза ұстап адам баласы кішкене денсаулығына біраз көмектескен дұрыс болады. Неге? Өйткені қазіргі уақытта аурудың көбі осы астан болып жатыр. Астан болғанда қалай? Адам баласы тамақтанады, бірақ та қимылдың жоқтығынан осы нәрселер жаңағыдай түрлі нәрселер болып жатыр. Арасында аптасына бір рет болсын ораза ұстап қойған абзал. Және де ең басты адам баласы Рамазан айында ораза ұстаған кезде содағы өзіне жинаған жақсылықты Рамазан біткеннен кейін де шашып алмаған жақсы. Неге? Ойын күлкімен, ойын сауықпен жаңағыдай. Кейбіреулер жаңағыдай Рамазаннан кейін темекі тарта бастайды, ауыз ашқаннан кейін темекі тартатындар кісілер болады, неше түрлі нәрселер болады. Бұның бәрі де адамның оразасының сауабын кемітетін нәрсе. Ал пайғамбарымыздың мына бір сөзі бар, алланың салауатымен сәлемі болсын, адам баласы ораза ұстап жүріп өсек ғайбаттан тыйылмаса, жаман іс әрекеттерден тыйылмаса, ол адам құр аш жүргеннен басқа ешқандай сауап алмайды деген екен. Сондықтан осы бір айда тырнақтап жинаған сауабымызды айттан кейін жаман іс әрекеттерге барып шашып алмауымыз керек. Мейлінше осы бір қасиеттерді сақтау керек дейсіз ғой, иә? Әрине, мейлінше сақтау керек. Ал енді осы бір ораза айында, жаңағы Рамазан айында қарыз болған азаматтар қарызын бөліп бөліп өтеген қанша уақыт дұрыс болады? Өйткені көп жағдайда денсаулығына байланысты жаңағы ораза айын дұрыс ұстамаған азаматтарымыз жетерлік. Рас, ондай нәрселер болады, мысалы айтқанда кейде командировка болады, сапар болады, мысалы алыс жаққа. Болмаса сол кезде жаңағы оразаның ішінде ауырып қалатын жағдайлар болады, немесе қазасын өте алмай қалатын кездер болады.
Жалпы адам баласы ораза ұстағаннан кейін осындай жағдайларға келетін болса, онда Рамазан айы біткеннен кейін келесі Рамазанға дейін қазасын өтеп алса болады. Қанша күн қаза болды, сонша күн өтеп алған абзал. Яғни айына бір екі күн, келесі айда бір екі күн, сүйтіп-сүйтіп, ақырындап-ақырындап қазасын өтеп алғаны абзал. Жарайды. Өтпейді ғой деген секілді нәрсені ойламау керек, мүмкін болса қарызын өтеп саған абзал. Егер де мүмкіншілігі болатын болса, қарызсыз келесі Рамазанда қарсы алған жақсы. Енді осы бір Шәуәл оразасы қаншалықты сауапты? Шәуәл айының оразасы ол пайғамбарымыз Мұхаммед саллаллаһу алейхи ва саллям хадисін айтылғандай, бір жыл ораза тұтқандай сауап алады екен. Егер де 6 күн толық ұстайтын болса. Енді бұл жерде бір мәселе, жалпы дәстүрімізде айтты, ораза айтпаса, құрбан айтпаса, үш күн тойлау деген мәселе бар. Қалыптасып қалған, үш күн айтшылаймын деймін саған. Егер де мүмкін болса, жаңағыдай айттан кейін де Шәуәл айының оразасын ұстаса болады. Мысалы енді халық айтшылап, жаңа тойлап жатқан кезде мен ораза дедім деген бір түрлі болып қалады да, мысалы айтқанда адам қуаныш шақырып отырғаннан кейін. Сондықтан егер де ондай шақыратын жерлер болса, айтылатын жерлер болса, бір екі үш күн, мысалы айтқан үш күн айттың ішінде, онда Шәуәл айының оразасын сол төртінші күні айт кіреді ғой. Айтты, ораза кіргеннен кейін төртінші күні бастаса дұрысырақ болады. Мүмкін болады. Ал әйтпесе, ешқандай не болмаса, айттан кейін келесі күнде ораза ұстай берсе болады. Әдеп бойынша егер де осымыз қанда сондай бір жоспарлар болып қалатын болса, сонда бір шақырып қалады ау деген ойлар болатын болса, әрине Шәуәл айының оразасын 4-ші күннен кейін де ұстаса болады. Енді қоғамда тағы бір енді сөздер жүріп жүр, ол яғни ораза ұстайтын кезде басындағы 3 күн, ортасынан 3 күн, аяғынан 3 күн ұстаса болады деген сияқты. Бұл қаншалықты дұрыс? Бұл енді өте бұрыннан келе жатқан пікір. Енді ол жылда ораза кезінде шығады. Бір ай толық ораза ұстау ол толық анық дүние. Ал енді басында, ортасында, аяғында үш күннен ұстау бұл жаңа басқа айда, басқа күндері ұстаса болады. Жаңа айтып кеткендей, әр аптаның дүйсенбі, бейсенбі күндері ораза ұстаса болады. Әр аптаны мысалы айтқанда, өзі бір айда 4 апта кейде 5 апта болатын болса, сол аптаның 3 апта күні 2-2 күні ораза ұстасаңыз, болмаса 3 күннен жаңағыдай ораза ұстаңыз мысалы айтқанда. Басқа уақыттарда болады ораза. Ал енді Рамазан айында дініміз бекітілген жағына толық бір ай ораза ұстағаннан кейін ол солай болады. Яғни толыққанды ораза ұстаған дұрыс бөлмей. Енді ораза ұстаудың қағидаларына келетін болсақ, көп жағдайда азаматтар жаңағы дәрі дәрмектер ішіп жатады, немесе жаңағы денесіне ине шаншу арқылы. Иә, сол туралы айтып өтсеңіз, дәрі дәрмек ішкеннен адамның оразасы бұзылады ма? Жалпы адам баласы парыз ораза болсын, парыздан кейін нәпіл оразалар жаңағыдай болмаса, ораза ұстаған кезде адам баласы бір тілегі болса, бірдеңке бір арманы болса, Алла Тағаладан сұраған сол орындалсын десе, адам баласы бір сол үшін бір ораза ұстап бір күн сөйтіп Алладан сұраса болады. Енді ораза кезінде мысалы айтқанда дәрі қабылдау керек болатын болса, мүмкін болса кешке жақын ауыз ашқаннан кейін не сәресінде ауыз бекітіп алған абзал. Ораза кезінде емес. Ал егер де ораза кезінде ол жаңағыдай адам баласы міндетті түрде ораза дәрі қабылдау керек болатын болса, әрине бір күн қазасын өту мақсатында сол күні аузын ашып дәрісін қабылдаған абзал болады. Енді бұл жағдайларда жаңағыдай екпе, укол болады мысалы айтқанда, егер де адам баласына бір күш қуат беретін бір уколдар болатын болса, түрлі дәрумендер, дәрумендер, витаминдер бар, ондай уколдардың жаңағыдай екпелердің несі оразаны ашып жібереді. Ал егер де басқа жағдайда мысалы айтқанда ауруды басатын сондай бір уколдар болатын болса, әрине ол укол адамның жаңағыдай екпе оразасын бұзбайды. Сондықтан Рамазан айында осындай жағдайларға тап болатын болса, әрине мешіт имамдарынан сұраған жақсы. Әрине болып қалған жағдайлар болатын болса, білместікпен тамақ ішіп қояды мысалы айтқанда, басқа бір жағдайлар болып қалады,
de sırak meşti imamdan barıp sırak nesip bulat inşallah. Жақсы, рахмет. Құрметті көрермен, естеріңізге сала кетейік, бізде ашық сауалнама жүргізілуде. Ол үшін экранның бұрышында көрсетілген QR кодты телефонмен сканерлеп, сілтеме арқылы өтіп, сұрақтарға жауап беру қажет. Бұл біздің телеарнаның жұмысын жетілдіру мақсатында жүргізіліп жатқан сауалнама. Сондықтан да барлықтарыңызды осы ашық сауалнамаға қатысуға шақырамыз. Шәуәл оразасын ары қарата жалғастырсақ, жалпы қандай кестеге қарап ұстаған дұрыс осы шәуәл оразасын? Қазіргі уақытта заман дамыған сай неше түрлі телефондарда, ұялы телефондарда қосымшалар бар. Соның ішінде ең танымалы сәжде кезет деген қосымша бар. Сол қосымшаны жүктеп алған абзал. Сол жүктеп алғаннан кейін енді ораза қай уақытта ұсталады, қай уақытта ашылады, ауыз ашылады. Таң намазы, мысалы айтқанда, мысалы қазір таң намазы 3:30-да кіреді деп айтайық. Ол таң намазы кіргенге бір 15 минут қалғанға дейін адам баласы тамағын ішіп алса болады. Сол жаңағыдай қосымшаға қарап, болмаса мүфтият кезет сайты бар, Қазақстан мұсылман діни басқармасының ресми сайты бар. Соның ішінде адам баласы өзінің ауылын, қаласын таңдап, бір айлық намаз кестесін шығарып алса болады. То намаз кестесінің ішінде таң намазы мен ақшам намазын алады, осы екі уақыт намазын алады. Таң намазы жаңа уақытына кіргенге дейін 15 минут қалғанға дейін асын ішіп алады. Кешке жақын ауыз ашар қай уақытта, ол күн батқанда ақшам намаз қай уақытта кіреді? Сол кезде ораза ауызын ашады. Ораза ұстаған адам ауызын ашады. Сондықтан Шәуәл айының уақытын сол екі неге қарап, жағдай таң намаз мен ақшам намаз уақыттарына қарап үштеп ұстаса болады. Тек қана Шәуәл айында ғана емес, басқа уақыттарда да адам баласы әрине Рамазан айындағы болсын, басқа нәпілі оразасы болсын, басқа уақыттарда сол сайтқа қарап, мүфтият кезет сайты болмаса қосымшалар бар, ұялы телефондағы соларды жүктеп алып, содан қараса болады. Ал егер Рамазан айында осы бір ораза ұстамаған азаматтар Шәуәл оразасын ұстай алады ма? Негізі бірінші парыз ораза бар. Ислам дінінде 5 парыз бар. Әуелгі парыз Аллаға иман келтіру. Одан кейін намаз оқу, одан кейін ораза ұстау, одан кейін жағдай келсе мұқтаж адамдарға зекет беру, одан кейін парыз қажылыққа бару. Бұл жерде адам баласы бірінші парызға мән беру керек. Сондықтан адам баласы бір ай ораза емес, осы Шәуәлде ұстайсам болатын шығар деген нәрсе кішкене сәл артықтау болады. Сондықтан бірінші мына парызды ұстап алғаны дұрыс болады. Пар оразаны ұстаған жақсы. Негізі қазіргі уақытта өзі биыл Рамазан айы өте жылдам өтті. Өте тез өте шықты. Уақыт деген енді бұл Алланың еншісінде де дүние ғой. Көзді ашып жұмғанша уақыт өте шықты. Абзалында егер де адам баласы осы бір ай ораза ұстаймын, Рамазан айында оразада кішкене сәл қиналатын болса, басқа уақыттарда адам баласы кішкене шынықса болады. Жаңағы нәпіл қосымша оразаларды ұстап, шынықса өте жақсы болады. Яғни қандай аптасына бір күн, айына бір күн жаңағыдай ораза ұстап деген секілді адам баласын келтіріп, жаңағы өзінің асқазанын үйретіп деген соған. Әрине ораза ұстаған кезде, алғаш ұстаған кезде кішкене бас ағза қалыптасқанша баса айлануы мүмкін, басқа бір нәрселер болуы мүмкін, бірақ та оның бәрі уақыт өте келе басылады. Сондықтан ағза үйренгенше сол нәрсе одан қорқудың қажеті жоқ. Ең басты адам баласы сәресіне дұрыс тамақтанғаны жақсы, ұйықтап қалмай тамағын ішіп жүрген жақсы. Одан кейін кешке жақын ауыз ашқан кезде, сол кезде адам баласы дұрыс тамақтанғаны дұрыс, уақытын ауыз ашып сәресінде уақытын ауыз бекітіп деген секілді. Осы тәртіптерді ұстаған дұрыс. Ұстаған жөнің осы екен деп сәресін ұйықтап қап, жаңа ертең құлақ қап жататын болса, әрине ол адам мен баласы өзінің денсаулығына зиян келтіріп алады. Сондықтан ораза ұстаған кезде болсын, намаз оқығанда болсын, діннің қай амалдарын орындаған кезде адам баласы өзінің денсаулығына болсын жан жағына қараған дұрыс бірақ болады да. Дәрігерлермен ақылдасып деген секілді. Сосындай бір ережелерді ұстайтын болса, әрине жақсы нәрсе. Бұл жаңа тек қана барша нелерге жағады, студенттер болсын, жаңа басқа нелерге де байланысты. Адам баласы
сол білім қабырғасын жүргеннен кейін әуелде бірінші білімге мән беру керек. Білім маманы болып шығу керек. Содан кейін өзінің ұстап жүрген амалына нақты болу керек. Жаңағыдай жұма намазын желеу өтіп, болмаса мен жаңағыдай сабаққа барам деп желеу өтіп, негізгі білім қабырғасын жүрген нәрседен бас тартқаны дұрыс емес. Өйткені Алла Тағала әуелде бірінші түсірген аяты оқы деп түсті. Біл, таны деп түсті. Ол барша адамдарға да байланысты. Жаңағыдай мен ана жаққа барам деп сылтауратып, негізгі нәрсені қалдыруға болмайды. Жақсы, рахмет. Енді өзіңіз де айтып өттіңіз ғой, осы бір ораза ұстайтын жас балаларға келетін болсақ, жастарымызға келетін болсақ, енді қазіргі таңда оразаны барша жамағат мұсылман халқы ұстауға барша тырысып жүр. Дегенмен де осы бір оқу жүрген немесе жаңағы мектеп қабырғасында жүрген жас балаларымыздың ораза ұстауы қаншалықты дұрыс? Өйткені бұл жаңағы өзіңіз айтып өткендей оқуда бір өзінің кедергісін тигізуі мүмкін. Ең басты енді бұл жерде қазір неше түрлі әлеуметтік желіде бір түйткіл мәселелердің бірі болды ғой қазір. Мектеп жасындағы балалардың ораза ұстауы. Бұл жерде бір тағы бір мәселеге мән беруіміз керек. Ораза ұстап жүрген оқушыларға ата-анасы мұқият болған дұрыс. Мұқият болған дұрыс. Қазақта сөз бар ғой, бала үйде қылығы түзде дейді. Ораза ұстап жүр ме? Уақытында, кешке жақын уақытында жатқаны ертерек жату керек. Және де уақытында тұрып, одан кейін көп жүрмей, телефонды қарап жатпай, бірден ұйқыға жатқаны дұрыс болады. Сол кезде адам баласы кішкене тынығып демалып қалады. Балиғат жасынан асқан әрбір адамға ол ораза ұстау міндет. Енді бұл жерде қалай түні бойы телефон қарап, ана мынаны қарап, одан кейін сәресінде бір екі сағат қалған атып тұрып, тамақ ішіп, одан кейін қайтадан телефон қойып барып уақытын өткізіп алатын нәрсе, бұл енді орыс сағанда әрине ұстаған дұрыстырақ шығар, бірақ та өзінің уақытына қоғамға кішкене кері әсерін тигізіп қалады. Кейде болады, мысалы айтқан халық арасында естіп жатамыз, орыс ұстайтын адамдар, мысалы жастар түні бойы кино көріп, жаңа таң атқан сәресіне дейін отырады. Сәресін ішіп алғаннан кейін түске дейін ұйықтайды баяғы. Содан кейін тұрған апыл қол тұрады да беті қалын жуып, содан кейін барып қайтадан ауыз ысырға асығады. Негізі бұл дұрыс емес нәрсе. Рамазан айында адам баласы тек қана ораза айтта болсын, тек қана ол айшылап қана емес, Рамазанның ораза ұстап қана емес, адам баласы Рамазан айында өзін ішкі жан дүниесін, менмендігін, тәкаппарлығын бір мектепке, тәртіпке салған дұрыс болады. Адам баласы қай кезде тәубесіне келеді? Ол аш кезінде тәубесіне келеді. Адам баласы аш жүрген кезде өзінің дәрменсіз екенін сезінеді, мысалы айтқанда. Сондықтан Алла елшісінің айтқан сөзі аптасын екі рет болсын ораза ұстап қой дейді. Аш жүрген кезде адам баласы ойы жан жаққа жүгіре бермейді. Сондықтан ораза әлеумет жағдайына байланысты кейбір адамдардың жағдайын түсінуге көмектесетін бірде бір нәрсе осы ораза мектебі. Адам баласы аш жүріп, тек аш жүріп, жанда бір әдеби кітаптарды оқып, бір діни кітаптарды оқып деген секілді тағылымды бір нәрселерді оқып, болмаса бір аяттарды, Құранның сүрелерін жаттап деген секілді адам баласы осы ораза кезінде өзін бір жақсы нәрселермен шұғылдандырғаны дұрыс болады. Жаңа мысалы айтқанда ораза ұстаған неше түрлі жаңағыдай спортшылар бар, мысалы айтқанда қай салада болмасын, және де осы Рамазан айында адам баласы ораза ұстаған кезде анағұрлым білімге деген ынтасы күшейе түсу керек. Ынтасы мысалы айтқанда намаз оқыған адам болсын, ол білім қабырғасында жүргеннен кейін оның істеген іс әрекеті ынтасы басқалардан қарағанда жоғарырақ болу керек. Бір ғана мысал, қараш әне ораза ұстап жүрген қалай анау жақсы істеп жатыр деген секілді үлгі бола білу керек. Дін адамы, егер мысалы дін ұстаған, намаз ұстанған адам өзгелерге үлгілі бола білу керек. Себебі қазіргі уақытта ғылым білім осы біздің Құраннан алынған, хадистен алынғанның мұрасы. Ал бірақ қазіргі уақытта бұның барлығы жаңағыдай осындай бір
нәрсеге түсіп кетті, төмен дәрежеге түсіп кетті. Бір-бірімен жаңағыдай сөз таластыру құралы болып кетті. Құран, пайғамбар мен хадистер жаңағыдай сен былай оқисың, сен олай оқисың, сен былай жүресің, сен олай жүресің деп бір-бірімен айыптаулар мен сын құралына айланып кетті. Негізінде дін ол біріктіруші құрал. Біріктіруші құрал. Яғни біреудің ақысына кірмеу құрал. Жаңағыдай біреудің ала жібін аттама дейді ғой. Сол секілді бұл аяттан алынған дүние, хадистен алынған дүние. Біреу дін ұстанып жүріп, әй анау сен намаз оқымайсың, сен андайсың, мұндайсың деп айту ешқандай қақысы жоқ ол адамның. Сондықтан дін ұстанған адам жас болсын, кәрі болсын бір нәрсе мән беру керек, біреудің ақысына кірмеу керек және де өзгелерге үлгі бола білу керек. Мен әшіре ұстағаным осы екен деп нетуге болмайды. Себебі тағы бір мысал айтқан, әрине дін ұстанған жастарымызға кішкене аздап болсын қолдау білдірткеніміз абзал, тәртібіне қарап қойғанымыз абзал. Сонымен қатар енді білім қабырғасында ол жағын жас болсын, үлкен студент кезде болсын, басқа да мәселелер, тәртіпке салатын мәселелер өте көп. Электрондық темекі тарту мысалы айтқанда, мектеп қабырғасында жүріп жаңағыдай қыз балалардың жүкті болып қалуы мысалы айтқанда, сондай бір әлеуметтік нәрселер бар. Соғанға да кішкене азап адам баласы мән бергені дұрыс болады. Сондықтан адам баласы ол дін қоғамды біріктіруші нәрсе, тәртіпке салатын нәрсе. Әрине рухани өзегі болғандықтан адам баласы осы жалпы неде жақсылықтың үлгісі бола білген дұрыс болады. Жақсы, рахмет. Енді Рамазан айында кешірімді қалай сұрауға болады, қалай дұрыс сұрау керек? Сол туралы айтып өтсеңіз. Бір-бірімізге қалай кішіпейіл болуымыз керек? Жалпы қазақта мынандай сөз бар, сүтпен біткен мінез деген бар. Бұл ата-анаға байланысты. Атаның бойында адамгершілікті қалыптастыра білетін болса, сол анасының ақ сүтін еміп өскен бала да кейін сондай болады. Сондықтан болашақ ұрпақты біз қалай болуын қаласақ, өзіміз бойымызда сондай нәрсе қалыптастыра білуіміз керек. Жаңағыдай гендік тұрғыда ол балаға әсер ететін дүние. Сондықтан мынандай бір қисса бар ғой, пайғамбарымыз бір кезінде бір адам сұрайды, «Я Расулалла, баламды қай кезден тәрбиелейін?» деген кезде балаң қанша дейді, екі жасқа толды, онда сен екі жылға кешігіпсің деп айтып жатқан сөз бар мысалы айтқанда. Сол секілді бала құрсаққа түскеннен бастап ана бойында жақсы қасиеттерді қалыптастыра білу керек. Ана өзі дұрыс бола білу керек. Сондықтан ана не істесе де бала соны жасайды. Сонда Рамазан айында адам баласы үнемі ішінен дұғасын оқып, Алладан кешірім тілеген абзал. Және де жұма күндері мешітке барып, Алладан кешірім тілесе болады. Болмаса қай уақытта, қай кезде болмасын, түннің бір уағында болсын, күндізгі кезде болсын, адам баласы жүзін құбылаға қаратып, Алладан Рамазан айында өзге уақыттарда «Я Алла Тағала, мені кешір» деп ішінен жаңағыдай Құдаймен жүректің тілімен, ділімнің тілімен сөйлескені дұрысырақ болады. Оған арнаулы дұға оқымаса да айта берсе болады, қазақша болсын, қай тіл жақын, сол тілмен Алладан дұға тілесе болады. Жақсы, рахмет. Ал енді көрерменге айтар тілегіңіз болса? Айт құтты болсын, айт мерекесі мүбәрәк болсын дейік. Айт күні жаңағыдай сөз басын айтқандай тек қана өзіміз ғана айтшылап қана қоймай, үйдегі кісілерге, ағайын туысқандарға, ата-анамызға айт қабыл болсын, бір сыйлық жасайық. Балаларды кафеге апарайық, айтма бар көрдің, баланың ойында жақсы пікір қалыптасады. Айтқа деген бір жақсы ой қалыптасады жаңа. Сондықтан айт күндері үренсіскен адамдар болса татуласын. Дінімізде ағайын туысқанның арасында тату болу, ол дұғаның қабыл болып бірден бір кепілі. Яғни адам басы дұғам қабыл болсын десе, ол біреуді ренжітпеу керек. Егерде біреуді ренжітетін болса, оны кешіру керек. Ағайын туысқандарымен жақсы мәміледе болу керек. Сондықтан жаңағыдай мына жолмен барып, мына жолмен кел деген дүние ағайын туысқандарды аралап кетті. Оларға да жақсы сөз айт деген нәрсе жатыр. Сондықтан айт барсын, мүбәрәк болсын, еліміз
жақсылықта болсын. Және де осындай бір қиыншылық уақытта Алла Тағала сол өңірлерге сабырлық берсін. Жалпы биылғы уақытта Құрбан айт, жаңа ораза айт басқа мүбәрәк болсын, құтты мереке болсын. Жақсы, көп рахмет. Арнайы уақытыңызды бөліп келгеніңізге өзіміздің алғысымызды білдіреміз. Бізге берілген уақыт осымен өз мәресіне келіп жетті. Құрметті көрермен, жаңа Қазақстанның келесі санында жүздескенше аман сау болыңыздар.